қайырлы кеш, эфирде журналист Жанар Датқызы. Жылту маусымының басталуына азғантай уақыт қалды. Қазір қалада қызу дайындық жүріп жатыр. Әйтсе де, қауіпсіздік мәселесі басты назарда. Сақтықта қорлық жоқ демекші, бүгін біз хабарымызды осы жылту маусымына дайындық шараларынан бастамақпыз. Студиямыздың қонақтарымен таныстырып өтейін. Қалалық төтенше жағдайлар басқармасына қарасты Алматы ауданының төтенше жағдайлар бөлімінің бастығы Арзымбетов Арслан мырза келіп отыр екен, және екінші спикеріміз Ақтөбе қаласының тұрғын үй инспекциясы бөлімінің бас маманы Нағметов Нұрлан Кенжетайұлы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді жалпы тақырып өте өзекті, санаулы бір апта қалып десек те болады. Қазаннан бастап жылту маусымы басталады. Енді осы төтенше жағдайлар департаменті әзірлеген шағын ролик бар екен, қысқаша соған назар аударайық. Наибольше по количеству пожаров произошло в жилом секторе – 87 индек. Основными причинами возгорания является нарушение эксплуатации печного отопления, правил монтажа и технической эксплуатации электрооборудования, неосторожное обращение с огнем, детская жалость. Инде статистика говорит, что жилдым басынан бері Ақтөбе қаласында 190-ға жуық өрт оқиғасы келді. Оның ішінде 90-ға жуығы осы тұрғын үй секторында орналған өрттер. Өрттердің басым көпшілігі болды. Себептері болды электр желілерінің бұзылуы, пештердің ақаулығы, балалардың отпен абайсыз. Тамаша, енді әңгімемізді Аслан Нұрланұлы, өзіңізден бастасақ, осы роликті көріп отыр, қазір сіздерде рейдтік шаралар күшейтілді. Яғни жер үйлерді аралап жүрсіз, неліктен қауіп осы жақтан көбірек болады ма? Я біріншіден жаңада айтып кетейін, бізде жылту маусына дайындық ол екі кезеңден тұрады. Бірінші кезең ол 15 тамыздан 15 қыркүйекке дейін. Біздер жаңағыдай сәбезден жылту маусына дайындық алдында үйлердің тізімін аламыз. Олар көпбалалы отбасылар, аз қамтылған отбасылар, осы үйлерге біздер 15 тамыздан 15 қыркүйекке дейін аралаулар жүргіземіз, рейдтер. Яғни әлеуметтік осал топтар? Осал топтағы да, үйлерде. Мысалға, биылғы жылдың өзінде бізде осындай 1638 отбасы тізімі бар. Осы үйлерді біздер 15 осы бір аяқ ішінде аралап шығамыз бірінші кезеңде. Сосын анықталған бұзушылықтар, кемшіліктер болса, соларды айтамыз. Егер ол кісілер өздері жөнде алмайтын жағдайлар болмаса, онда біздер жаңадай әкімшіліктің тарапынан, басқа да демеушілердің тарапынан оларды жоюға тырысамыз. Бұлар екінші кезеңде болады. Бұл екінші кезең дегеніміз жаңадай 15 қыркүйектен бастап жылту маусымы соңына дейін жүргізіледі. 1600 үй деп жатсыз ғой, отбасы. Бұл азаматтар қай жерде тұрады? Саяжайларда тұрады ма? Иә, бұл жерде есепке алынған үйлер бұл жер үйлер. Былай айтқанда оның ішінде саяжайлар бар, тұрғын үйлері бар, жер үйлер, осы үйлер болады. Біздер нелерге тізімге көп қабатты үйлерді алмаймыз, бірақ олардың да бізде тізімі бар, оларға да жұмыстар жүргізіледі өзінің. Бірақ бірінші кезекте осы жеке тұрғын үй секторы араланады. Енді нәтижесі бойынша айтып өтсеңіз, қаншасын аралап үлгердіңіз, және қандай бір ақаулар, қандай кемшіліктер байқадыңыз? Бізде айтып отырмын, жаңағыдай 100%-ға аралап өттік осы үйлердің барлығын. Нәтижесінде бізде жаңағыдай көп үйлерде датчиктер жоқ. Мысалға бізде деген пешпен жылытылатын үйлер бар ғой қаламыздағы, газ бармаған үйлер. Осы үйлерде мысалға біздер әкімдік арқылы, бізге биыл әкімдік тарапынан 200 датчик сатып алынды. Ол жаңағы газ тотығын иісінен сақтау үшін арналған. Егер жаңағыдай көміртегі иісі шығатын болса, ол жаңағыдай шиқылдап дауыс беріп адамдарды жаңағы түнгі уақытында ұйықтан оятады. Осында 200 датчик сатып алынды, оның 150-і қойылды, уже орнатылды.
қалған үйлерге дамыз, қалғандарын орнататын боламыз. Яғни оларға демеушілерді? Иә, оларға демеушілерді тартамыз. Кімбат па бұл датчиктер? Бір датчик 5000 теңге тұрады. Сосын жаңағыдай, видеода көрдіңіздер ғой жаңада, пештің алдында жаңағыдай қаңылтыр, тақтайша парақша орнатып отыр. Оның мақсаты, иә, ішінен жаңа көмір жаққан кезде, басқа да жаңа ішінде ағаш жаққанда, несі, шоқ түскен кезде жаңағыдай жанбайтын негізге түсу керек. Еден жанбайтын. Еден, иә, сондай. Мысалы, еден бізде ағаш болатын, немесе линолеум болатын болса, бетінде қаңылтыр қоямыз, соның бетіне түседі. Ол енді деген көп үйлерде бар, бірақ жоқ үйлерге біз сондай орнатамыз. Аслан Нұрланұлы, енді осы ретте айтып өтсеңіз, осы отбасылар, осал топтар деп жатсыздар ғой. Бұлар өздерінің үйі ме, әлде жалға алып отыр ма? Мысалға келетін болсақ, саяжайларға келетін болсақ, көбінесе ол жалға алып отқан отбасылар болады. Көбісінің тұрмыстық жағдайлары төмен, жағдайлар келмейді. Сосын осындайларға біздер жаңағыдай демеушілерді тартып, жаңағыдай азық түлікпен сол жағынан да көмектесуге тырысамыз. Жақсы. Енді Нұржан Кенжетайұлы, өзіңізге сұрақ қойсақ, жалпы шаһарымыз жылыту маусымына дайын ба? Қанша пайызға дайын деп бағалар едіңіз? Бізде қазір қаламызда 1867 көпқабатты үй бар. Оның ішінде 1531 үй орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған. Және де 336 үй ол автономды жылыту, олардың өздерінің автономды жылыту пештері, қазандықтары деген сияқты осындай жылыту көздері бар. Енді бұл жерде 1531 үйді алатын болсақ, қазір уақытта бізде 79.3% тұрғын көпқабатты тұрғын үйлер жылу маусымына дайын. Енді бұл біздің... Бұл неше пайызы сонда? Бұл айтатын болсақ, 1481 үй. 1481. Бүгінгі күнгі есеп бойынша 1481 үй, ол 79.3%. Бірақ та мына жылыту маусымы басталғанша осыны біз 100% толықтай 1867 үйді жылу маусымына дайындау көзделіп, ол күн сайын жүргізіліп жататын жұмыстар. Ол жерде жаңағы жылу жүйесін қалыпқа келтіру, қажет болса ауыстыру деген сияқты, және оған кейіннен жаңағы сынау жұмыстар өткізіледі. Мына қысымды беріп, сол жылу жүйесінің ақаулары анықталса, оны жойып, қай жерде ақау, егер ақау болмаған жағдайда, ол үй дайын деп саналады. Енді жаңа сіздің айтыңыз бойынша 400-ге жоқ көпқабатты үй әлі дайын емес екен. Не себепті? Бұл жерде қараңыздар. Көпқабатты үйлердің дайын болмаған себебі, негізі биылғы жұмыстар, былтыр жылу маусымына дайындық жұмыстары әкімдік тарапынан ерте басталды. Былтырғы осы сәуір айында жылу маусымының аяқталуынан бастап, уже келесі алдағы жылу маусымына дайындық жұмыстарын біз бастап кеттік. Барлық қаладағы көпқабатты үйлер аралап шықтық. Ақтөбе су энерджи групп акционерлік қоғаммен бірге, мамандармен бірге осы жұмыстар жүргізілді. Бұл жерде бірнеше себептерді атап кетуге болады. Жылу көпқабатты тұрғын үйлерде жылу жүйесін қалыпқа келтіру үшін көп жағдайда мақсатты жинақтар жиналады. Ол тұрғындардың арасында әр үйге қажетті жөндеу жұмыстарының көлемі, оның бағасы деген сияқты әртүрлі болатындықтан, ол ең бірінші тұрғындарға үйдің басқару формалары дейміз ғой, КСК, қазір ОСИ дейміз, жай серіктестік дейміз, сол сияқты олар нақты қажетті жөнді жұмыстарының көлемін шығарып, тұрғындарға ұсынады. Әрі қарай тұрғындар оған мақсатты жинақ жинайды, сол жинақтың жаңа жиналып жұмыстың атқарылуына байланысты ол аяқталатын нәрсе. Енді биыл дайындықты ерте бастадық деп жатсыз. Яғни жылыту қазандықтары реконструкцияланды, жаңартылды, жаз бойы нысандарға жөндеу жұмыстары жүргізілді, құбырлар алмастырылды. Жалпы енді биыл өзгеріс бар ма? Мысалы, естіп жатамыз тұрғындардан, биыл яғни жертөле подвалдағы мысалы құбырларды әркім өз қалтасынан жөндеу керек дейді ма? Мысалы осындай бір қандай өзгеріс бар жалпы осы салаға қатысты? Иә, осы сұрағыңыз өте орынды. Бұл жерде қараңыздар да, көпқабатты үй болған кезде ол кондоминиум нысаны дейміз, онда ортақ пайдаланатын жүйелер болады. Соның бірі осы жылу жүйесі. Жылу жүйесін ол тұрғындарға ортақ болғандықтан оны
үйдің басқару формасы тұрғындардан жинақталған қаражат негізінде жөнделетіндіктен, бұл жерде барлығы тұрғындардың сол өз үйлерінің жылу жүйесіне қаражат жұмсауына байланысты сол деңгейде шешілетін нәрсе. Оның барлығына негізі тұрғындардың өздері толықтай жауапты болады, барлық тұрғын. Аслан Нұрланұлы, енді сізден сұрағым келіп отыр. Жалпы жылыту маусымы, ауа райы қалай салқындайды, тұрғындардың көбісі пештер, түрлі жылыту құрылғыларын қолдана бастайды. Яғни әр үйде кішкентай сәбиі бар отбасы осындай құрылғыларды қолданады. Қауіп бар ма бұлардан? Не айтар едіңіз осы ретте? Әрине қауіп бар. Біздерде осы өрттердің басым көпшілігі осы жылыту маусымында орын алады. Олар өздеріңіз былтырғы қысты білесіздер, мықты қатты суық болды, көптеген үйлер жылыту жүйелері жылытпай үйлерін, олар қосымша жылытқыштарды қосты, оның ішінде электричествосы бар, басқасы бар. Соның көрінен қысқа тұйықтаулар болды, өрттердің саны мықты көбейіп кетті биылғы жылы. Сонымен қатар өрттен қаза тапқан адамдардың саны көп. Жаңағыда видеода да айтып кетті ғой басында, биыл мысалы 190-дан астам өрт оқиғасы тіркелді. Биыл? Биылдың өзінде. Былтырғы жылмен салыстырғанда былтыр мысалы 160 өрт болды. Мысалы 30 өртке қазір көп жағдай. Өкінішке орай адамдардың қайтқан жағдайлар да көп. 8 адам қайтып отыр биылдың өзінде. 8 адам жарақат алып отыр өрттерде. Жер үйлер ма әлде бұлар көп қабатты? Барлық үйлерде. Көп қабаттысы бар, жалпы жер үйлері бар. Сондықтан да тұрғындарға айтып кететін ең бірінші ол не? Ол бір ең бірінші электр жүйелерін қарау керек. Егер жасайтын жерлер болса, соның бәрін жасап, қысқа дайындықпен кіру керек. Сонан кейін жаңағы жер үйлерде тұратындар, пешпен жылытатын үйлер, олар пештің жаңағы нелері болады, сылап бір жерлерінде мысалы тесіктері болады, ол жерден түтін еш шығуы мүмкін. Осындай жұмыстар жүргізу керек. Яғни пешті қолданудың да өз қағидасы бар. Қағидасы бар, әрине. Сіз қаңылтыр астына тақтайша орнаттық депті. Қандай пештер жалпы, мысалы қандай қағидасы бар? Пешті кез келген адамға орнатпай, маманды шақыру керек шығар. Неше ай сайын тексеріп тұру керек. Пештің маманы болады, мамандарға салдырту керек оны. Себебі жаңағы айтады ғой, тягі дейді ғой, ол не істеген кезде ол түтін сыртқа шығу керек моржасымен, ішке не істемей. Сосын мысалға күн қысты күндері болады, мысалға ол қысты күн емес, осы мына мысалға күзгі және көктемгі күндерде қауіпті болады аса. Себебі деген күн түн жылып кетеді, сол кезде түнге мысалға от салады. Бірақ түн жылыған кезде ана іш тяга оны сыртқа тартпай, ол ішке, наоборот, ішке айдайды да, ол сол кезде адамдар немен уланып қалады, улы газбен. Сондықтан адамдарға, сосын жаңа айтып кеттіңіз ғой, пешті ол мұржасы бар ғой түтін шығатын, соны кемін үш айда бір рет тазартып тұру керек. Оны енді арнайы мамандар жүргізеді. Сол мамандарға хабарласып, сол неді тазартып отыру керек. Сонда тұрғындар білмейді ме жаңағы пешті тексерту керек екен? Жоқ. Жыл сайын сіздер профилактикалық шара өткізесіздер, көбінесе біледі ғой, бірақ енді арасында мысалға деген біреулер мысалы жаңадан көшіп келеді, пеш жоқ, пешпен тұратын үйге. Біреулер мысалы көп үйде бізде қазір газбен жылытады ғой, электрмен газбен жылытады. Мысалы біреулер квартираға келіп көшіп келуі мүмкін, сол кездерде жаңағыдай нелер болып қалады. Енді өрт шыққан жағдайда ең алдымен 101 номеріне хабарласады. Өрт сөндірушілер, құтқарушылар неше минутта жету керек, осы туралы айтып өтсеңіз. Енді айтып жатады ғой сіздің тараптан да жаңағы мекен жайды дұрыс айтпайды, жаңағы саяжайларды табу қиын шығар. Жалпы неше минутта жету керек? Қаланың ішінде негізі өрт сөндіру бөлімі түскен қоңырау түскен кезден бастап 10 минуттың ішінде жетіп болу керек. Бірақ ол былай, ол үшін қаланың өзінің жаңа өрт сөндіру бөлімдері болу керек. Мысалға бізге қалаға қазір қаланың санына байланысты, мысалы 600 мыңға жуық халық тұрады десек қалада, мысалы бізге 12 өрт сөндіру бөлімі керек, ал бізде қазіргі таңда тек 8 өрт сөндіру бөлімі бар. 4 өрт сөндіру бөлімі жоқ, соның орнына ол басқа өрт сөндіру бөлімдеріне күш түседі деген сөз. Кейбір жерлерге мысалға 10 минуттан артық кешігіп барып жатады. Кейбірлер жаңа өзіңіз айттыңыз, мысалы мына нелерде саяжай үйлері бізге көбінесе жаңағы несі қателесіп түседі, адрестер, мекенжайы қателесіп түседі, сол уақытта жаңағыдай соны іздеп қалады сол кезде, сондай нелер болады. Енді 10 минуттың ішінде жетуге тырысады құтқарушылар. Дегенмен де
қоңырау шалып қойды, құтқарушылар келгенге дейін тұрғындардың әрекетін айтып өтсеңіз, не істеу керек? Суға жүгіреді. Ең бірінші әрекет ол өртті ең басында тек. Әлде үйден басын алып басталып, басталып жатқанда тек сөндіріп үлгермесеңіз, онда оған уже өрт сөндірушілердің өзі де әрең оны сөндіреді. Сондықтан тек басталып жатқан кезінде сөндіріп, сөндіруге тырысу керек. Қолда бар жа, су мен жаңадай киіз болсын, не болсын, кілем болсын үстіне жауып, оны ауа бермесе, ол жанматқан жерге, ол өзіне өзі сұңып қалады. Сондықтан осындай жағдайлар жасай алмасаңыз, онда ең бірінші эвакуациялану керек. Үйдегі балдар болса, балдарды алып, үстіңізге тек салқын уақыт болса, үстіңізге жылы киімізді киіп, үйден шығып кету керек болды. Енді әйтсе де, мысалы, айтудан кем емессіздер, дегенмен де қайғылы жағдайлар орын алып жатады. Сонда қандай кемшілік жіберіп жатады адамдар? Ол ең біріншісі ол жаңағы үрбелінге паника дейміз ғой жаңағыдай. Осы паникаға жол беріледі. Адам осындай критический уақытта өзінің жаңа нелеріне, әрекетіне дұрыс жауап бере алмайды. Мысалға деген, енді алдында өзі барлығыңыз білеміз ғой, елге бәрі мәлім болды, Алматы қаласындағы жағдай, мысалға үлкен этаждардан адамдардың секіріп жатқаны. Мысалға сол кезде, сол үйде мысалға кім үлкен әжей болған, сол моментті айтатын болсақ. Ол кісі қалған үйде, ал ана адамдар жаңағы балконнан секіріп балаласын лақтырды, өзі секірді мысалға, ол кісілер секіріп кеткеннен кейін, бір минуттан кейін уже кім кіреді? Өрт сөндірушілер кіреді ішіне. Ана әжейді құтқарып алып шығады. Былай қарасаңыз, ана адамдарды мысалға күткен кезде, балконға шығып күткен кезде, өз өмірлерін сақтап қалуға болатын еді. Ал олар жаңағыдай паникаға беріліп, өздерінің өмірлерін жаңағыдай неге тиіп, ондай сәтте енді ойлануға да мұрша болмайды шығар. Ойлануға мұрша болмайды, но бірақ сонда да өрт сөндірушілер көмекке келді ол жерде. Құтқарушылар барлығы келді, бір шамалы күтуге де, мысалы балконда тұрсаңыз, әрекеті дұрыс, мысалы балконға шығу керек. Балкон ол таза ауа келіп тұр, демалуға әлі уақыт бар. Сондықтан күтуге керек деп мен есептеймін өзім. Өрт сөндірушілерді. Түсінікті. Енді Нұржан Кенжетайұлы, өзіңіз айтып өтсеңіз, жалпы осы жылыту маусымында мынандай дайындық құжаттарын алу деген процесс бар. Жалпы қандай ол паспорттар, дайындық құжаты деген не, соны айтып өтсеңіз, кімнен алады, не үшін алады оны? Бізде осы көппәтерлі үйлерді жылыту маусымына дайындығы туралы құжатты алады. Бізде Ақтөбе су энерджи груп дейміз. Сол мекеме, жылу мекемесі болғандықтан, оның мамандары қатысады, ол үйдің мына жалпы жылу жүйесіне жаңағы жылу маусымындағыдай қысым жіберіп, оның барлық ақаулары болса анықтап, соны осы ақаулар анықталған жағдайда жойып деген сияқты осы жұмыстар жүргізеді. Егер де сол берілген жасанды қысымға тұрғын үйдің жылу жүйесі шыдап сол сынақтан өткен жағдайда ол үйге жылу маусымына дайын деген паспорттар беріледі. Жалпы осы сәтті пайдаланып барша тұрғындарға не айтар едіңіз? Мысалы жылыту маусымы кезінде жылуға қосылмай қалатын проблемный, яғни да апатты үйлер болады ғой. Мысалы біз білеміз да қаланың кей көшелерінде, жатақханаларда оларға не айтар едіңіз? Дұрыс айтасыз, ондай бізде қаламызда жаңа үйлерден бөлек ескіде үйлер бар. Ол жылу жүйелері жыл сайынғы мына тазалау, шаю жұмыстарын және де алдағы жылу маусымына дайындық жұмыстарын жүргізбесе, әрине қыстың уақытында осындай жылу мына жүйесінің айналмауы, мысалы циркуляция дейміз ғой, сәйкесінше кейбір пәтерлерге мысалы жылудың бармай қалуы сияқты фактілер болады. Сол себепті де жаз шыққаннан кейін осы барлық құбырларды ауыстыру, кейбір жаңағы қысымды ашып жабатын бұрандаларды ауыстыру, сәйкесінше мына тік, біз айтамыз тік жылу жүйесі дейміз, пәтерден пәтерге өтетін соларды ауыстыру. Пик төрағалары кондоминиумдер пысықтау болу керек шығар деп ойлайды. Бұл жерде дұрыс айтасыз, тек басқару формаларына қарамай үйдің мына үйде айтамыз үй кеңесі дейміз, совет домы да сол сияқты адамдар, барлық тұрғындар
жұмыла осы жұмысты әрекет ету керек. Және де бұл жұмыстарының әрине барлығында басқару формаларының, төрағаларының уақытылы ұйымдастыруы, тұрғындарға қажетті жұмыстар көлемі туралы жеткізуі әрине ол бірінші орында. Енді эфиріміздің уақыты аяқталып қалып, Аслан Нұрланұлы, өзіңіз енді 90 ауыз сөздің тобықтай түйін жасаңыз, осы сәтті байын барша ақтөбеліктерге бір... Қала тұрғындарына, ақтөбеліктерге, қала қонақтарына ол ең бірінші өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтауды сұраймын. Ол өздерінің қауіпсіздігі, жақындарының қауіпсіздігі, барлығымыздың қауіпсіздігі және қауіпсіздік мәдениетін қалыптастыруымыз керек, балаларымызды үйретуіміз керек, айтуымыз керек. Үлкендеріміз осы жұмыстарды өздері де үйлерінде жүргізсе, нұр үстіне нұр болатын еді. Содан кейін бір жарнама ретінде айтып кетейін, біздер Ақтөбе қаласының төтенше жағдайлар басқармасы қазір маман кеңесі айдарын шығарып жатыр. Ол біздің Ақтөбе ТЖД Инстаграм парақшасында және Ютуб каналында шығатын болады. Осы маман кеңесінде біздер әрбір маманды, мысалы, электр жүйелері бойынша маман, газ жүйелері, автокөліктегі өрттер, басқа барлық мамандардың елдерін осы өрт қауіпсіздігіне, жалпы қауіпсіздік шараларына байланысты сұрақтарын тыңдап, осы нақты сөздермен тұрғындарға осылай жеткізгіміз келеді, осы айдарды тамашалуларыңызға болады. Тамаша, енді алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін сіздерге рахмет айтамыз. Хабарымыз осымен тәмәм. Амандықта жүздескенше.